Трансдермия. Привет, Гульмира. Салам асва. Калмыс калай. Жақсы. Так, мен комментарийларды сөндірейін. Барлықтарыңызға қайырлы күн. Қалай? Жақсы, менде барлықтарымен амандасқым келіп отыр. Қайырлы күн. Енді мына эфир барысында мен бір екі дүниені айттым. Сен алдымен таныстырып өтейін. Мен неме ұлаққа келгеннен кейін. Мен деген тетанау қалай деуші еді. Күнде бір, енді арамызда кездесу болып тұрады ғой. Сол үшін прямой эфир емес, как будто бір кездесуге келгендей болып отырмын ғой. Сіздерге таныстырып өтейін. Бүгін бізбен қонақта қандай тақырыпты білеміз, бұл тақырып туралы біраз сөйлесіп жүрміз. Қонақта жай адам емес, және жай маман емес деп таныстырғым келіп отыр, Гүлмира. Өйткені бұл менің ойымша 100% шындық. Жай адам емес дегенім қазіргі таңда мынау психологияның тәнге әсері туралы, немесе тәннің психологияға әсері туралы тақырып көрінген ермегіне айналып. Сонымен бірге тән туралы айту үшін жалпы бұл медицинада қазіргі таңда 9 жылға жауап оқиды. Оның өзінде адамның тәні туралы айту ертерек 9 жыл оқып, біз бір қолдың маманы, бір мұрынның маманы, бір көздің маманы болып шығады мамандар. Сондықтан мынау тән туралы, тәннің қызметі туралы, оның психологиясы туралы және психологияның арақатынасы туралы айту, бұл жай адам, жай адамның қолынан келмейтін дүние. Одан бөлек бір бүгінгі қонағымыз бұл жай ғана айтатын адам емес, кәдімгі мынау адамның тәні саласында, адамның физиологиясы саласында 20 жылдан астам практикалық қызметтен бөлек ғылыми деңгейде айналысқан медицина ғылымдарының кандидаты, физиолог маман. Сондықтан жай адам емес дегенім осы. Неліктен жай маман емес деп айтам, оның бір екі себебі бар. Біріншіден, бұл ғылым мен тәжірибені ұштастырып жүрген маман болғандықтан. Екіншіден, физиологияға, адамның тәніне физиолог ретінде қарау өзгеше, және оған адамның жанының призмасы арқылы қарау. Физиология мен тән мен жанды біріктіріп, рухты біріктіріп, осы үштіктің призмасы арқылы қарау көп адамның қолынан келе бермейді. Міне сондықтан да қазіргі таңда психологияның негіздерімен, тәннің психотерапиясының негіздерімен танысып жүрген жай маман емес дегенімде сондықтан бүгін сенімен кездесу және тән мен психологияның арақатынасы туралы айту мен үшін құрмет. Себебі менің айтып жүргендерімді жай ғана маман емес, жай ғана адам емес, сонымен бірге мынау ғылымда 20 жылдан астам еңбек етіп жүрген ғалымның қостауы, ғалымның жалғастыруы бұл үлкен құрмет. Сондықтан менің парақшама қош келдің, Гүлмира.
біздің эфиріміз бір пайдалы өтеді деген ниеттемін. Иә, менде де сондай ниет. Рахмет. Бүгінгі тікелей эфирге бұл жерден төмен жаңа айттым ғой, эфирдің басында бір екі дүниені айтып кеткім келіп тұр. Бірінші дүние бұл тікелей эфирдің өткен қалау менің тарапымнан болды. Сіз соны қолдадыңыз. Уақытыңыз қанша тапшы болса да уақыт таптыңыз. Сол үшін сізге рахмет айтам. Екінші бір айтатын дүние, бұл егер мен осыны тікелей эфирді сізбен өткізу маған бір арман болды, маған бір мақсат болды десем, шынды айтам, бұл менің өтірігім. Бұл жердегі менің айтқым келіп отырғаны, сізбен онайдың көлемінде таныспын, сізден білім алып жатырмын, терапия өтіп жатырмын жеке. Осы алып жатқан дүниемде бір мынау жаным мен тәнімнің екеуінің бір тоғысқан бір арнада, да, бір арнада тоғысып, содан бір пайда болған толқыныстың салдарынан туындаған бір жанымның қалауы деп айтсам, шынды айтсам, бұл өтіргім емес, бұл шындығым болып саналады. Мен соны айтайын деп отырмын. Бұл жерде, бұл тарапта ешқандай бір өзімді бір қамшылау, өзімді бір солай жасау керек деген болған жоқ. Бір моментте бір сондай бір жан мен тәннің толқысыған сәті болды да. Осы бір адамның тірлігін көрсету керек болған шығар мүмкін деп ойладым. Өйткені біз таңге ғана мән беріп келеміз ғой жалпы медицинада. Сондықтан мен осы жерде бір тікелей эфирді өткізіп, енді сізбен қарым қатынаста болып, соны бір көрсеткім келді, алып келгім келді деп айтсам болады. Енді бұл жерде мен айтайын деп отырғаным, жалпы анау адам физиологиясы дейміз ғой. Адам физиологиясын алып қарайтын болсам, тағы да бір қарап өттім. 20 жылдан астам берген сабағым бар, істеген жаңағы ғылыми жұмыстарым бар. Сол жерде біз адамға да жаратқаннан бір қарым-қатынастан пайда болған бар нәрсе ғой. Біз соған объект ретінде қарағанбыз. Және мынандай дүние бар да, объективность, субъективность деп айтамыз. Сонда мынау объективность ретінде біз адамға, оның келген кезде адамның тәнінде, сұлбасына қарайды екенбіз. Оның тірлігін жүректің соққанынан, өкпесінің жаңағы дем тыныс алғанынан, қимыл әрекетінен, да, қабылдайды екенбіз. Функциялар жұмыс істеп тұр. Қалыпты жағдайда, енді мен қалыпты физиолог болғандықтан, көрмесе біз қалыпты жағдайда айтамыз, да. Психология жағдайынан алатын болсақ, жағын алатын болсақ, біз санасына көп мән береді екенбіз. И санасымен сол жұмыс жасайды екенбіз. Соған көңіл бөліп арқылы. Осындай дүние екен да, енді адам физиологиясында, қалыпты жағдайда деп айтқан кезде, да. Жалпы мен жаңағы физиологияны қарап өткенімде, тағы да бір рет, мен осы жерде мынау адамның жаны деген бір жерден оқымадым, шынды айтайын. Енді қанша жыл сабақ бергенімде, адам жаны туралы мен оқымаппын. Айтылмапты. Бірақ физиологияда жоғарғы жүйке жүйесі деген бар. Это высшая нервная деятельность, это кора головного мозга, их функции, да. Сол жерде де бір особо айтылатын нәрсе, ол міндетті түрде сана екен. Сана, сосын зерде, еске сақтау, сондай жалпы енді бір когнитивті функциялардың жиынтығы айтылған. Бұл жерде де бір субъективность, немесе бір түйсік туралы бізде айтылмайды екен вообще. Енді осыларды жиынтықтай келе, біз айтамыз, тән және психология дейміз, да.
жан және психология дегенде де кешеден бер ойланам, неге мен тән мен және психология дейміз, неге бөлік деп тұрмыз деп. Қарап тұрсаң бір еке бір арнаға тоқсатын нәрсе ғой деген ойларда келді. Может, эфирдің соңына қарай бұл тоқсу да болады деп ойлаймын. И осы жерде менің айтайын деп отырғаным, психологияда адаммен жұмыс. Медицинада адам, психологиясы да адаммен жұмыс. Біз адамды жаңағы объект ретінде қарадық, санасымен жұмыс жасадық, когнитивне де. А вот психологияда біз адамды кім, оны қалай жұмыс жасаймыз деп айтады. Жалпы адам дегенді біз психологияда қалай қабылдаймыз жалпы. Кім, не, менде бір осындай сұрақ туындап тұрды. Жалпы біз өмірлік психологияда, особенно, да, басқа психологияларды айтпай қойын, өмірлік психологияда біз адамға деген қарым-қатынасымыз, адамды кім, не деп қарастырамыз. Сондай бір сұрақ туындап келіп отыр менде. Осы мақсатта біз енді физиологиядағы біздің қарасымыз сол. Тағы бір айтайын деген мәселе мынау, адамның қазақтың давай, қазақтың қоя тұрайық, қазақтың сұрақ. Давай, иә, жайлап. Анау, мен айтайын деп отырғаным, бұл жерде қазақтың салт дәстүрі мен сөз тіркестерінің өзінің бір психологиялық астары деген керемет екен деймін да. Жауап беріп болғаннан кейін екінші сұрақ ретінде қарастырайық дегенім ғой. Иә. Мынау жан тәніммен беріліп отырмын деген сөз айтқым келіп отыр ғой. Жан мен тәннің бірігуін. Иә, осы. Хотя қазақта жан мен тәннің бірігуі. Жанын жіберіп кетейік. Иә. Менің ойымша осы жерде мысалы үшін қазіргі таңда енді біздің елімізде психологияның бір жалпы кездесіп отырған бір кризисі бар, дағдарысы бар деп ойлаймын мен. Неліктен? Себебі мысалы үшін егер де психиканың өзінің определенесі, бұл жоғарғы нерв жүйесінің, жүйке жүйесінің бір қызмет ретінде саналады. Сонымен бірге сана, когнитивті функциялары, дамуы, когнитивті функцияларының дамуы, сонымен бірге тән бұлардың осыларды ғана қарастыру барысын. Қарастыру, бұл мынау кеңестік қалдық деп айтуға болатын сияқты менің ойымша. Неліктен? Себебі енді бұның астарында мен өзім ең бірінші мамандығым мен криминолог, одан мен ешқашан өзімнен қашып құтыла алмаймын. Яғни криминология деген бұл причинно-следственные связи, яғни бір себеп-салдарды зерттейтін ғылым ғой. Сондықтан біз міндетті түрде мына себеп-салдарға көбірек мән береміз де. Осы жерде айтайын деген енді бұның бір себебі менің ойымша кеңестік кезеңдегі жанның қалауы, жеке адам болу, бұлардың барлығы бұл қоғамға қайшыдан бөлек қылмыс болып саналған дүние. Оның ең бір жарқын дәлелі жеке меншік қылмыс. Егер де сен сауда жасасаң, ол спекуляция мысалы үшін да. Яғни осындай жекелікке, жекеліктен бас тартып қоғамға қызмет ету, қоғамның қалауындай болу, қоғамға сәйкес болу деген мәселелерді көп деп қарастырғанда, менің ойымша осы жерде бір кеңестік психологияның және кеңестік медицинаның бір салдары ретінде қарастыруға болатын сияқты. Себебі енді ең басты функциялары соны зерттеп, сол функцияларды ары қарай жалғастыру, сол функцияларды емдеу тағы басқа. Бұдан бөлек. Қазіргі таңда тәнге қатысты. Тәннің ролін әсірелеп жіберетін подходтар да өте көп. Тәннің ролін әсірелеп жібереді. Өкшеңе бірдеңе шықса мынадай,
Көзің тартса мынадай, жүрегің ауырса обязательно мынадай, мынадай да мынадай, мынадай да мынадай, мынадай да мынадай. Бұл арзан дүние. Бұны арзан қол дүние. Бұл арзан қол дүние, дүние. Мынау кеңестің жасаған адамды өлтіру, мынау жекелікті өлтіру бар ма? Тура сол сияқты осындай арзан қол дүниеде мынау жеке адамды менің ойымша өлтірумен айналысып жатыр. Яғни, аяғыңа тізең ауырса мынадай, көзің ауырса мынадай, жүрегің ауырса мынадай деп тәннен жауапты іздеу. Ол жанды өлтірумен пара-пар. Өлтірумен пара-пар. Одан бөлек, әр адамның жекелігін өлтірумен пара-пар. Әр бір адамның өзінің ауруының үні бар. Индивидуальность. Жекелігін, жекелігі бар. Міне, сондықтан да біреудің бас ауруы давлениеден болуы мүмкін, біреудің бас ауруы әр түрлі, әр адамның әр себебі бар да. Міне, сондықтан осы тұста қазіргі болып жатқан тәнді әсірелеудің өзі де бірдеңе болса психосоматика. Бірдеңе болса психосоматика, мысалы үшін жанға қарау жоқ, мынау тәннен бірдеңені іздей беру. Бұның өзі менің ойымша мынау жекелікті өлтірудің бір жолы. Ал егер де экзистенциалдық бағыттан алатын болсақ, бұл жерде асыра бір айдағы дүниені аспандағы дүниені жерге түсіру деген мәселе жоқ. Біз айдан іштеңен алып келмейміз. Біз бірнеше сұрақтарға жауап береміз. Тән мен жанның ара қатынасында. Ең бірінші. Гүлмира қайда өмір сүреді? Гүлмира өзінің тәнінде. Тек қана. Одан басқа мекені жоқ өмір сүреді. Басқа мекен жоқ. Гүлмираның жанының, Гүлмираның рухының. Ада, мысалы үшін, Гүлмира деп айтып отырған жеке. Самат қайда өмір сүреді? Самат тек қана өзінің тәнінде өмір сүреді. Бұл ең бірінші шындық. Гүлмира ұялған кезде. Әйтпесе, Гүлмираның баласының туған күні болған кезде. Нұргүлдің жүрегі қуанбайды. Гүлмираның жүрегі қуанады. Яғни, біздің жалпы мынау қарым-қатынастағы тіршілігіміз. Ең алдымен мына жерде тіршілікті кешеміз. Мен қиын жағдайға тап болған кезде, менің тіршілігім, сезімдерім, тағы өмірім, тағы басқа дүниелердің барлығы аспанда емес. Мынау қасымда емес, қол созым жерде емес. Мына жерімде. Мына жерімде. Сондықтан да жанның мекен ететін, рухтың мекен ететін жері бұл тән. Сондықтан да бұл тәнге құрмет. Яғни, жанға құрмет тәнге құрметтен бастау алады. Тәніне қараудан. Бұл бір жағы. Екінші жағы. Мысалы үшін, жас баланы көз алдымызға елестететін болса, оның бар тіршілігі тән арқылы жүзеге асады. Бұл табиғи дүние. Адамның тіршілігі тек қана тән арқылы жүзеді. Мысалы үшін, бала қуанған кезде мырқымбай сияқты отырмайды. Деп отырмайды. Бала қуанған кезде шапала құрады. Бала қуанған кезде асыр салып жүгіреді. Бала қуанған кезде секіреді. Бала қуанған кезде мынау сыймай кетеді. Өзіне сыймай кетеді сезімдері. Яғни, бұл жерден әйтпесе, бір жерге қызыққан кезде бала тамақ жегісі келіп отырма, ана жерден бір кәмпитті көріп қал. Деп көзімен тесіп отырмайды оны. Аяғымен жалмаң етіп барады. Қолымен жалмаң етіп алады. Яғни, тән, табиғи түрде жанның қалауын қанағаттандыратын
құрал емес. Тірі. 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 Тіршіліктің иесі. Тіршіліктің қайнар көзі. Көзі, иә. Иә. Яғни, яғни. Мынау аяғы ауырып тұрған кезде баланың ойын түгіл ештеме жоқ. Мынау аяқтың ауруынан басқа, басқа. Өмірдің мәні жоқ. Иә. Мәні жоқ. Тіршілік осы жерде. Мхм. Бақырат, шақырат. Яғни, мынау тірі болудың, тірі болудың жолы, тірі болудың қайнар көзі, тірі болудың енді самый-самый источнигі және менің жаным бар екенін білдіретін факт, білдіретін белгі бұл менің тәнімдегі өмір. Тәнімнің тірілігі. Тәнімнің тірілігі. Міне сондықтан тән тәнсіз жоқ. Тәнсіз жан жоқ. Бірақ, почему-то уақыт өте келе, тән жанның түрмесіне айналады. Экзистенциалдық бағытта біздің жұмыс жасап отырған мәселелеріміздің барлығы. Тәннің жанның түрмесіне айналу мәселесі. Соны салдарымен жұмыс жасау. Иә. Тәннің, жанның қосағы емес. Үху. Түрмесіне және құрсауына айналу мәселесі. Осы мәселені шешеміз. Бала үндегісі келген кезде жылайды, сөйлейді. Бала неге жылайды? Сөйлей алмайды, жылайды ол. Яғни үнін шығарады сол арқылы. Бірақ, ересектердің келетін мәселесі, тісіға сарысқан, жағылға сарысқан. Мына жері қасарысқан. Үнді шығармау мәселесі. Бір нәрсеге жеткісі келеді, бірақ қол аяғы құрсып тұр. Құрсауда. Мына қол аяғы жанның құрсауына айналған. Жібермейді. Сонымен бірге. Бір дүниені жасағысы келеді, бірақ денесін көтере алмай. Мынау еркіндік жоқ денеде. Еркіндік жоқ. Яғни. Иә. Одан бөлек мәселе. Мынау тұла бойда жан емес, қорқыныш, ауру, сырқау, тағысын тағылар. Мынау жанның мекенінен гөрі. Бір қорқыныштың мекеніне айналған. Осындай мәселелермен жұмыс жасаймыз. Менің ойымша, бұл тек қана жанды елемеудің қана салдары емес, сонымен қатар тәнді де елемеудің салдары. Елемеудің салдары. Мысал үшін, ұрған кезде біздің жанымыз ғана ауырмайды. Біздің тәніміз ғана ауырмайды. Тәніміз де ауырады. Әйтпесе, баратын жерге. Бара алмаған кезде біздің қалауымызға қақпан қойылмайды, сонымен бірге аяғымызға да қақпан бар. Міне осындай мынау жанда болып жатқан процестердің барлығы дерлік тәнде орын алады. Даже сол санадағы процестердің өзі де мынау тәнде орын алады. Міне сондықтан тән мен жанды бөліп жарып қарастыру осы екеуінің біреуіне деген қарсығымыз. Тәнді пьедесталға шығарып, тән арқылы өмір сүру, мынау жанды қойып. Бұл жанға қарсы. Әйтпесе, тек сананың деңгейінде ақылды болу, жетістікке жету, мақсатқа жету, тағы басқа дүниелер арқылы мынау тәнді сабалау арқылы. Сүрелі, қамшылау арқылы. Біз өзімізге қылмыс жасаймыз. Это прямом смысле, егер көзімізге елестететін болсақ, мынау мақсатқа
жету керек те мына жерде максатка жету керек допустим мына жерде турган максатка жету керек бирок мына өзүн битип жетет иә камчылоо менен сүйрөлөө менен ал жеттиңиздер мынанын ичине мынау жанынын бүткүл калаулары аягынын ауырганына карамай вот так вот жетти что в конце оказалось ничего рахат жок рахат жок алган иә мине сондуктан мынау психологиядагы эң маңызды маселе казыркы кезеңде менин оюмча мынау дагдарыс басып калган деп айтсак болот мынау кеңестин кээ бир салдарынан биз чыга албай жан мен тәнді бөліп жіберген әйтпесе жаннан да тәннен де бір мақсаттың жетістіктің артық болып кету мәселесі міне осы арқылы менің ойымша біз мынау тәнді жетістіріп жүрген жоқпыз ал шынайы тіршілік психологиясында мынау өмірлік мынау психологияда өмірдің де және де тіршіліктің де мекені бұл тек сыртқы әлемде емес сыртқы әлем мынаусыз мәні жоқ ал егер мынаның ішінде өмір болмаса мынаның ішінде тіршілік болмаса мынаның ішінде қалау болмаса мынау тірі болмаса мынау сыртқы әлемге біз шыға алмаймыз осындай қарым қатынасы бірге ажырамас және алға сол мекен ретінде тіршіліктің көзі деп қарастырғанымыз дұрыс бұл бірінші мәселе екінші мәселе менің ғана ойымша емес жалпы бұл ғылымның мәселесі ғой адамның тіршілігін зерттеу тек қана жанының тұрғысында емес оның тәнінің де тұрғысында және ол тәніне де бір еркіндік берумен бір ұштасуы керек ұштасуы керек аяғың ауырса мынадай қолың ауырса мынадай деген жалпылама дүниелер арқылы емес міне сондықтан да мен мысалы үшін мынандай популярная психологиядағы луиза хей тағы басқа деген дүниелермен көбірек кетісе алмаймын неліктен себебі әр адамның өзінің шындығы бар бұл причем менің шындығым емес бұл жаратқаннан берілген мынау әр жанның өзінің өзгешелігі бар әр тәннің өзінің өзгешелігі бар бұл медицинада анық көрсетілген міне сондықтан біз әрбір адамға жеке назар сала отырып жеке қарай отырып тәннің мәселесін анықтамаймыз жан мен тән тіршілік кешіп жатыр ма екен тіршілік кешпей жатыр ма екен тіршілік кешпей жатса бұған не себеп болды екен қалай тіршілік кеше алады екен деп екеуіне де мынау екі деңгейде бірге қарастырғанымыз дұрыс рахмет прям сондай керемет түсіндіріп бердіңіз келесі мынау менде айттық қой енді адамның өмір сүруінің жалғыз өзінің екенін тәні деп айтып жатырмыз ғой өміріміздің да жанымыздың жалғыз ғана мекені тән дейміз енді өтіп жүргендей жалпы мынау айтып жүрміз ғой адамның өзі жоқтан бар болған дүние қарым қатынастан пайда болып алғашқы кездегі тіршілігінің белгісін біз айтамыз да 6-7 аптадағы жүрек соғысымызбенен айтсақ 12 аптадағы уже басқа мүшелеріміз пайда болмай жатып адамға берілетін анау жаратқаннан берілген нығмет түйсігі деп айтып жатамыз яғни бұл сол құрсақта жетіліп өсіп енді бала дүниеге келіп жатыр дейміз да и жалпы сол кезеңдерді алып қарасақ жаратқан о баста сонда адамға қаншама сондай керемет
нығметтерді берген да, тірлікті берген. Барлығын ешқандай бір не деп айтсам, лайланбаған, ластанбаған, таза, пәк күйінде берілген. Енді өмір сүру барысында тірлікті, тірлікті қамтамасыз ететін сансыз құралдарды берген. Құралдарын прямо анау тірі болу үшін, тірі болу үшін құлақ, біреудің сөзі, көз, әйтпесе мұрын арқылы демалу. Яғни адамның тірі болу үшін жаратқаннан жасалған мүмкіндіктер шектеусіз. Шектеусіз, өте көп, иә. Өте көп, мен оны оған бір шыбасыз, шыба келтірмей келсем, да, енді соншалықты бізге сондай керемет мүмкіндіктер берген, да. Енді сондай мүмкіндіктерді пайдаланбай, мысалы, өмірдің мәні жоқ деген нәрсеге мен сондай прямо өте келіспеймін. Сен өмір сүру, сен міндетің өзің тәніңде, жаның қалауы мен деп ойлаймын, да. Бірақ енді осы тіршілік барысында, өмір сүру барысында енді біздің тірлігіміз лайланады, ластанады. Бұл өте өмірде енді. Осы жерде мен мынандай бір айтамыз ғой, адамдарда мынау сезім пайда, сезіне алмасақ ештеңмен, сезімдердің өзін ощущение, сезімталдылық, түйсік, оның барлығы енді о бастан бізге берілді, жаратылысымызда бар нәрсе ғой, бар дүние. Соларды өмір сүре келе біз сезбей кетеміз, да. Мен өзімнің ең бірінші барғандағы өзімнің сұрағымда, мен сезінгім келет деген сұрақ еттім, да, негізі қалауым еттім, да. Сол сезім болмаған жағдайда айтылады ғой, тірі өлікке айналады. Мынау тәніңді, тәніңмен байланысың болмаса, онда сен қос кеудесің деп айтып жатамыз ғой. Сонда мынау тірілікпенен, тіріменен өлінің айырмасын, экзистенциалдық психологияда, психотерапияда біз қалай соны, мұны не береді жалпы мынау деген, осының бір психологиялық астарына бір үңілсек деген ой болып отыр. Мына Гүлмира, енді осы жерде қазақ туралы айтқым келіп отыр. Ол Киркегор былай дейді екен, Сартр былай дейді екен, өзімізде жетіп жатырған. Жетіп жатыр. Мысалы үшін жалпы былай кішкене назар салып қарасақ қазақ тіліне. Тіліне, иә. Психологиялық тұрғыдан бөлек лингвистикалық тұрғыдан. Мынау тән деген бір құрметтейтін және қадірлейтін бір ұшан теңіз дүние. Бір мөлшерсіз, тек қадірлеу керек, тек құрметтеу керек қазақтың дүниетанымында. Мысалы, қазақтың тіршілігінің барлығы тәнмен байланысты. Келін алды, әйтпесе баласы ержетті, несі ұзарды? Қанаты? Қолы? Қолы ұзарды. Қолы? Әйтпесе, кішкентай балаға қатысты, қолының қанаты. Мейірім жүрегі ел жүреді. Жақын тарту бүйрегі бұрды. Бүйрегі бұрып. Мынау зәр түбіне жетті. Мынау қос қой, мочеточник, мочевой пузырь, ол деген мынау ең түбінде адамның тән соңғы организмдегі уже соңғы керек емес заттарды шығарып жатқан. Шығарып жібереді. Оның өзінде мысалы үшін зәрем зәр түбіне жетті. Яғни, мынау
осы шап кетейін деп тұр. Иә. Мачеточник арқылы. Иә. Жаным қазір шығып кетейін деп тұр. Иә. Әйтпесе, ең құрметтісі көзінің қарасы, көзінің қарашығындай. Көзімнің қарашығы деп, иә. Көзінің қарашығындай. Нау, сол жалықты бір қиын жағдайға бір мәселеге тап болғанда, шақшадай басы шарадай. Бұл. Шақшадай басы шарадай. Еркіндік арқасын кенге жаю. Арқасын кенге жаю. Шаршау етпетінен түсу. Тізерлеу. Тізерлеу. Енді бұның қиыры жоқ. Қиыры жоқ. Психологияның, психологияның. Яғни, нау, адамның бүкіл қарым, нау, етене жақын қарым қатынас, іші бауырына кіріп. Кету. Іші бауырына кіріп. Қарым қатынас. Етене жақын қарым қатынас. Қарым қатынас. Әйтпесе ашулану терісіне сыймау. Иә. Терісіне сыймау. Енді бұның деген, мысал үшін, мен ойлап жүрім, бір, нау, қазақтың дүниетанымындағы көзің бетсе мынадай, шашың бетсе мынадай, жүрегің ауырса мынадай, қолың қалтыраса мынадай деген мынау қазіргі таңдағы арзан қол дүниелер қазақтың дүниетанымына кір келтірмек түгілі мазаққа айналдырған. Иә. Мынау терең дүниетаным бар, дүниетаным бар. Мынау адамның жанының тіршілік етуі. Адамның тіршілігі тәнге тікелей байланысты дейді қазақ. Арқасын кенге салу. Арқасын кенге салу. Мынау адамның тіршілігін Марстан іздемей ақ қой. Иә. Марстан іздемей ақ қой. Мына жерде. Өзің табиғатында тұрған нәрсе. Иә. Иә. Құлағы елең ету. Екі көзі төрт болу. Бұл мынау адамның бүкіл тіршілігін тән арқылы суреттей аламыз. Иә. Жай ғана фразеологизмдер емес бұл жерде. Психологиялық адамның мынау қазақтың дүниетанымының қазаққа неліктен психология болмаған? Біздің бір малдың соңынан жүргендігімізден емес. Қазақтың дүниетанымының өзі адамның тіршілік етуіне бағытталған. Адамның тіршілік етуінің мызғыма сыргитасы. Мызғыма сыргитасы. Міне сондықтан қазаққа психологияға жұт болмаған. Менің ойымша қазіргі кездегі психология қазақтың дүниетанымына зәру. Енді келсем. Енді осы жерде бұның бәрін мен неге сөзбақтап айтып отырмын? Сұрақ. Уақыт өте келе. Адам тірілікке айналады. Ал қазақтың дүниетанымында мынау бары. Иә. Тән ғана емес, адам в своём единстве. В своём единстве бары. Еркіндікті тұсау кесу арқылы. Тұсау кесу арқылы. Мынау өмірге деген құлшыныс пен қызығушылықты табағынан бір тәтті тамақтың иісін сездіру арқылы. Яғни, мынау тәнге тән, жанға жан деп қарау емес. Адам ретінде қарау. Адамның тіршілігінің сондай іргетастарын беру арқылы, мынау тірі қалған. Ал қазіргі таңда, мынау өзің бастап айттың ғой, адамның тәні деген объектке айналып кеткен. Иә. Қаладым ба, мынаны деген жалмаң етіп кесіп алып тастаймын. Иә. Қаладым ба, бәрін істеймін. Бәрін, иә. Бәрін істеймін.
ойыма, санама не келет, соны жасай берем ойыма. Но объектке айналған. Одан бөлек, мынау адамға деген құрмет, кеңес үкіметінің орденінің деңгейінен аспайды. Яғни адамға деген құрмет мынаған құрмет емес. Мынаның ішіндегі жанға, мынадағы рухқа құрмет емес. Қалтаның қалыңдығы мен көйлектің көктігіне байланысты құрмет. Одан бөлек, кез келген жағдайда, мынау балалық шақталатын болады. Ұрат. Оны не төзет? Тән төзет, ұрғанды. Соққанды тән төзет. Одан бөлек ұрысқанды құлақ естейді. Мынау жүрек сезет, Міне осындай түрлі-түрлі себептер арқылы, қазіргі таңда мынау адам бір бөлек, жан бір бөлек, тән бір бөлек, рухы вообще бір бөлек. Міне осындай бір қиын қыстау дүние деп айтсақ болады. Ал психологияның көмектесетіні осындай кезде, бұл бөліп жармай, адамның мынау бір екендігін және оның бүтін болу арқылы бірегей болатындығын. Одан бөлек бүтін болып бірегей болу арқылы оның бір қайталанбайтын. Нұргүл қайтадан өмірге келмейді. Гүлмира тап осылай қайтадан өмірге келмейді. Осы өмір жолы арқылы, осы тәні, осы жан арқылы. Енді басқа да мистикалық дүниелер бар ғой, оған ғылымға қатысы жоқ та. Осы арқылы, мынау адамның тіршілік етуіне көмектесуі қажет сияқты. Осы тұста, менің ойымша, медицина мен психология қазіргі таңда жайлап бірге өмір сүруге дағдыланып келе жатқан сияқты. Және осы тұста менің ойымша, қазақтың өзінің мынау тәнге қатысты дүниетанымы бір зерттеуді қажет етеді. Себебі, мынау қазір біз айтамыз армандар, еркіндік, свобода. Бұнадай бір қиялдау, біздің қиялымыздағы дүниелердің барлығы мынау аспандағы ай сияқты. Еркіндік айдалада қол жетпейтін, бәрі қол жетпейтін армандар. Қолмен ұстап көзбен көрмейтін. Ал қазақтың дүниетанымында еркіндік бөрібайдың қорасында емес. Өзінде. Еркіндік ол арқаны кеңге жаю. Арқа бос. Емін еркін. Мынау бай бақуат болу, әйтпесе мысалы бір толыққанды адам болу, бұл мынау бөлек қой киім. Мынау киімдегі қалтаның көктігі. Әйтпесе анау аспандағы дүние емес. Ол аяғына нықтыру. Және өзінің қолының өзінің аузына жетуі. Яғни өзіне қолымызға, аузымызды неге апарамыз? Тамақ бергенде, су бергенде, яғни заботиться етуі, неге алуы. Өз қолы өз аузына жетуі. Өзімізге өзіміз қамқорлық көрсете алатындығы. Өз өзіне қамқорлық көрсете алуы. Өзінің аяғынан нықтыруы. Және өзгелерге де өзінің бір жүрегінің ел жүреуі, бүйрегінің бұруы, іші бауырының бір бірдеңе мен қазір ғой қазақшаны зерттеп жүрген. Осындай толып отырған дүниелер. Яғни қазір алысқа ұшу бір керемет қайым, бір қиямет қайым. Өзін
ана жақтан іздеп жүрген біреу. Иә. Ал қазақтың дүние тәмінде бәрі мына жерде. Иә. Өзінде. Иә. Бәрі бос. Бәрі бір бос жер жоқ. Бәрі қол жетерлік. Иә. Және өзінде. Өзінде. Менің ойымша осы тән мен жанның, рухтың қарым-қатынасында. Қазақтың дүниетанымы бұл жаңа леп бола алады деген осындай бір өзімнің ойым бар. Бұны зерттеу керек, иә. Иә, кеңестік мынау адамның жанына пішту деген адамның санасы адамға сана билейді. Мақал бар ғой, тұрмыс сана билейді. Иә. Тұрмыс сана билейді. В общем, санадан басқа адамды санаға кеп тығу. Иә. Бұл қылмыс. Бұл қылмыс. Ал тек сана мен ойымша, иә. Қазіргі таңда егер де ғылымға осы қазақтың дүниетанымы жайлап енетін болса, менің ойымша, бұл өте көп дүниені береді. Да. Әсіресе психология мен медицинаға. Иә. Жен, мына жерде енді тән туралы айтып жатырмыз ғой енді. Көп. Жа, мен де біраз сол сайтқан қазақтың сөздерін. Мен саған бір сұрақ қойғым келіп тұр. Жасушаның құрылымын қолдан жасап шығаруға бола ма? Бол, мүмкін емес. Мүмкін емес. Ол жердегі жай жасушаның өзінің сыртқа, бір жасушаның өзінің қабатының өзі қаншама қабаттан тұрады, қабықшаларынан тұрады. И оның өзі липидный, белковый дейміздің, оның барлық, оның арасындағы жаңағы тканаралық сұйықтықты өткізетін тесіктердің болуы, ол жүрек жүріп жатқан механизмдер, бір ғана клетканың ішінде жүретін механизмнің өзін, бізде гистология деген сабақ бар, ол сол гистологияның өзінде, вот именно клетка, его значение, его строение деп өткен кезде, оның өзі бір үлкен бір гистологияның жартысын алатын дүние. Өйткені ол бір клетканың өзі, мен кейде айтам өзі, қазақ атам қалай білген деп та, бір, енді малды біз енді азық ретінде берді ғой, жаратушы бізге, сонда айтам да, бір малдың аласын дейм, соның қабырғасының етінің дәмі бөлек, мойнының етінің дәмі бөлек, санының етінің дәмі бөлек. Қарап отырсаңыз, әр жердің өзінің бір особенность ерекшеліктері бар ғой, бөліп та. И оның ана сый құрметке байланысты тартатынына қарайды. Енді оның барлығын айтып жатсақ, оның астары психологиялық өте терең. Бірақ енді осы жерде мен айтайын деп отырғаным, сон бір ғана клетка деп айтамыз, бірақ әр бір мүшеміздің, әр бір мүшеміздегі тканның өзінің клеткадан құралғанда, әрқайсының құрылымы бір клетка бір әлем, ал екі клетка қосылғанда ол басқа әлем. Басқа әлем. Одан бөлек жүректің клеткасы ол бөлек бір әлем. Өкпенің клеткасы ол бір бөлек әлем. Асқазанымыздың клеткасы ол бір бөлек әлем. Оның өзінің өзінше бір бөлек функциялары бар, қызметтері бар, да? Соншалықты енді. Ал адам қанша клеткадан тұрады? Ой, өте көп, айта алмайым, бірдеме триллион деп айтам енді. Ол бір ғана, енді оны бір приблизительно айтуғалы болады, да? Иә, бір адамның тіршілік ету үшін, қаншама клетка жұмыс жасайды. Қаншама клетка қалыптасады. Я здесь даже не то, чтобы қызмет етеді. Бұны мен неге бір қойып отырмын? Яғни, мен өмір сүру үшін, мынау клеткалар жоқтан бар болады. Өзі... Белгілі бір өмір жолып өтеді. Жолды. Ол өзі бір екі ғана қарым-қатынаста болатын, екі ғана клеткадан пайда болады ол бір-біріне қосылған. Да, қарап отырсаң. Екі ғана клеткадан пайда болып, қаншама жолды жүріп өтеді. Жүріп өтеді.
Қанша одан бөлек қосады. Ол клеткалар өзі сонда мынау клетканы көзбен көріп қолбен ұстамаймыз. Осындай жоқ нәрседен бар болады адам. Иә. Ол клеткалар өзгеріп, одан ол мынау адамның нелері өсіп өнеді. Иә. Одан мынау адам болады. Ол адам болғаннан кейін ол клеткалар деген ары қарай жұмыс істейді. Иә. Мынау тіл шығу үшін, ми қатпарларында, мынау сүйек өсу үшін, аяғым менің 38-ші размер болу үшін, тағы басқа. Ары қарай өсіп өнеді ары қарай. Яғни, мен тіршілік ету үшін мынау бүкіл тәнімде тіршілік етіп жатыр. Қаншама дүние. Иә. Чтобы мен тіршілік ету үшін. Иә. Сондықтан мына жерде айтқым келіп отырған біріншіден мен тіршілікті мойындамауға біріншіден қақым жоқ. Мойындағым келсе де, келмесе де мойындаймын. Мына жерде тіршілік болып жатыр. Өтіп жатыр, жүріп жатыр. Оған скорее всего ертең жауап та беретін шығармыз. Білмеймін. Бұл бірінші жағы. Ал екінші жағы. Адам өзін жалғыз санаған кезде, өзінің ағзасындағы миллиондаған қызметкерлердің жүріп жатқан есіне алу өте маңызды сияқты мен үшін. Иә. Көп адам себебі адам жалғыз емес. Жалғыз емес. Мынау Нұргүлдің рухы үшін, Нұргүлдің жаны үшін. Бүйрек, бауыр, өкпе, асқазан, жүйке жүйесі, көзіңіз, периферия, құлағыңыз, полностью вегетативті нерв жүйесі, көз, құлақ, бәрі жұмыс жасап жатыр. Менің жаным жалғыз сезінген кезде осы жаным менің өкпеммен бірге, жүрегіммен бірге, құлағыммен бірге. Яғни осындай процесс жүріп жатыр. Одан бөлек, менің жаным мен мынау тәнім үнемі үндесуде. Иә. Осы үндестік арқылы мен тіршілік етемін. Міне осындай терең дүниелер көзі шарасынан шығады. Жан қорыққан кезде көзі атсыздай болды. Көзім атсыздай болды. Көзім шарамнан шығып кете жаздады. Шарасынан шығып кете жаздады. Өкпесі жүрегі аузына тығылды. Тағы басқа. Шығып кете жаздайын деп тұр. Міне осындай дүниелер. Қазір бір минут. Так. Келіп қалды. Осындай дүниелер біздің тәніміздің тек қана бұл жай ғана пайдамызға асатын, пайдаланатын дүние емес. Бұл бір жан сияқты және жанмен үндесіп бір тіршілік етуге арналған бір үлкен нығмет деп қарау менің ойымша өте маңызды. Айтқыңыз келіп тұр мынау. Осындай үрдістер өтіп жатқан тәнде өмір сүрмеу ол қылмыс деп айтқыңыз келіп тұр ғой. Өмір айтады ғой елдер, вот анау басқа жақтан іздейді ғой енді өмірді көп адам. Басқа жақтан іздеу скорее всего қылмыс. Иә, қылмыс деп басқа жақтан іздеу. Ал өмір сүрмеу ол әрине оған белгілі бір себептер болады ғой енді. Оны психологтар анықтаймыз. Бірақ психологиядағы біздің көбінесе жететін дүниеміз, мынау адамның бір жаны бір жай тапқан кезде, оның белгісі тән арқылы болады. Міне сондықтан бір тән мен жанды бөліп қарастыру менің ойымша бұл уақытша дүние және қазақтың дүниетанымы сондай ғылымның салаларына енсін деген бір тілегім бар. Рахмет. Біздің бір сағат уақытымыз дем арасында өтіп кетті. Қалай тез өтіп кетті.
менде бір тағы енді бір 4 минутта үлгереміз деген сол қазақтың жаңағы салтына тағы да бір үңілгім келіп тұр. Сіз әрдайым оны айтасыз да. Қазақ негізі шын керек барлық тіршілікті өзінің тәнменен, тән арқылы, тәнін көрсету арқылы, тәнін сездірту арқылы, тәнін білдірту арқылы, көрсету арқылы тіршілікке баулыған. Да? Тіршіліктің бір нышанын салып отырған. Бала күнінен бастап. Мысалға мен тұсау кесуде қазақтың жазылмаған психологиясынан тағы да бір ашып, тағы да бір қараған кезімде тұсау кесу болсын да, баланың өз аяғына тұруын, өз аяғына сүйену қажеттілігін, яғни өзінің аяғының бар екендігін түсіндіру, ұғындыру мақсатында мысалға тұсау кесу, аяқты матап қайтадан тұсау кесіп жатырмыз да. Оның өзі баланың өзінің аяғына тұру, қарауы, аяғының бар екенін сезіндіру. Яғни бұл жерде бір сезімге де сондай бір сезім берілген нәрсе ғой енді жаратқанмен тоже да. Оны да бір сезіну адамның бір тірілуінің белгісі шығар деп ойлаймын өзім. Негізгі белгісі деп ойлаймын. Яғни қазақтың дүние танымында мысалы үшін адам өзін даже сезімдерінің өзін тән арқылы қол жеткізгендік. Қол жеткізген, иә. Аспандағы айдан іздемейді, өзінде бар екендігін сездіру арқылы да. Сезімдеріне бір бой алдыртады деп айтсам бола ма. Сосын қуырмаш ойында да. Қуырмаш деп айтып жатады ғой. Кішкентай кезімізде де мысалы әжеміз бізбен ойнаған кезде де қуырмашты айтыпты. Сонда ол енді біз медицинада жаңағы массаж ретінде, моторикасы ретінде, эромоторика, майда моторикаларды дамытқанға жақсы деп айтамыз. Дегенмен де бұл жерде де мына тәннің, қолдың бар екендігі, иә? Соны сезіндіру мақсатында. Қолдың мынау тән құрал ретінде қарым-қатынасқа түсе алатындығы, сол қол арқылы қарым-қатынасқа бару керектігі. Осындай бір осы қолдың өзінде де балаға соны сезіндіру, қол арқылы жаңағы қалағанына ұстауға, алуға болатындығын сезіндіру, түсіндіру, бар екенін білдіру. Қолдың маңызы мұрнына исі барады дейсің ғой. Иә. Түйсігіне жібереді. Түйсікке түсіндіру арқылы. Қолдың маңызы туралы мұрнына исі барады. Исі барады деп айтайық, иә. Сосын даже мынау баланың соншалықты 6 айлық бала болса да мынау иіс сезуінің, дәм сезу қабілетінің соған қарай дамығанына байланысты бауырынан табақ алып өту дегенде сондай. Ол да бір сезімдеріне бой алдыру ғой енді. Кішкентай балаға мән беріп осы адам екен ғой деп мынау өзінің ұнатқан дәміменен уақыт өткізудің өзі что-то қатып қалды ма, бауырына табақ өткізудің өзінің бір мәні бар екен. Терең енді қарап отырсаң психологиялық астары өте терең екен. Сосын мынау кәмелетке толған кездегі баланың тоже да жалпы өзінің тәніне мән беруі, жанына мән беруі. Бұның өзінде де тәрбиелеу барысында кәмелеттік жасқа толған кезде қазір қалай айтамыз, ой ана пубертаттық кезең дейміз, ой олар сондай болу керек деп өзіне қойып бере саламыз көп жағдайда. А на самом деле қазақ оған да мән берген екен кәмелеттік жасқа толған кезде. Олар кәмелеттік жасты біз ертерек бастап 13 жасынан отау иесі деп ер балаға бөлек қарап, қыз балаға бөлек қарап, енді қарап отырсаң бұл жердің барлығында жаңағы тәнмен, тән арқылы, тәнді сезіндіру арқылы, сездіру арқылы, сезімдеріне бой алдыру арқылы адамға бір тіршіліктің нышанын бүйтіп сеуіп отырған екен да. Соларды алып өзім бір сондай өзім бойында да бір өзінің бар екендігін, өзінің бар екендігін мынау иә бар екендігін барлығының мынау аспаннан іздемей өзінің бар екенін мынау бар дүние факт дүние тән арқылы сездіргендігі, да? Сездіргендігі, иә. Қазіргі таңда тек қана медицинада емес,
психологияда да бұл жаңа бір қарыштап дамып келе жатқан бір салалардың бірі ғой енді телесно ориентированный психотерапия психология дейді сондықтан адамның бар екендігінің ең алғашқы белгісі ол тәні осы тән адамның тіршілік ете алуының іргетасы ол оның жаны ғана емес тәні сондықтан адамды аспаннан іздеудің қажеті жоқ адамды мына жерден іздеу маңызды өзіңде және әр адамның мына жері ол біркелкі дүние емес бәр адамның мына жері біркелкі дүние емес ол бір бірыңғай дүние емес бұл өзіндік бір ерекшелігі бар дүние деп қорытындылауға болады баға болады. Рахмет, рахмет. Бүгін бірге болғаныңа рахмет. Мен ойымша осындай тән мен жанның қарым-қатынасы туралы тәннің әрбір бөліктеріне байланысты осындай тікелей эфир мен ойымша жалғастыруға болады. Жалғастыруға болатын сияқты. Иә, мен бұл жерде бұл бір кіріспе ретінде болған тікелей эфир сияқты, өйткені мына әрбір тәнді жаңағы айтылған қазақтың сөздерінің астарына үңіліп соның психологиялық мән берсек психологиялық жаңағы түбіріне тамырына деген сияқты бір ойлар бар оған да бір күні жетерміз алла бұйыртса сезімдер туралы иә сезімдер деген өте сезімсіз конечно ол жаратқаннан берілген нәрсе сезіну арқылы соны ол бүгін сол сезімдер туралы да дебек ойлағанмын негізі сұрақтар болған оған уақыт солай тез өтіп кетті мен ойламадым бір сағат солай тез өтіп кетеді деп ойламадым рахмет сізге мен жаңа эфирдің басында айтқандай неге мен тән және психология деп алдық деп психология енді жан туралы ілім ғой аймауытовтың айтқаны менде жан туралы ілім дейміз сонда осы эфирдің соңында айтқым келіп отырған тән мен жан бөлек емес тән мен жан бірігіп оған рух тазалығы қосылып адам тірлікте өзінің жаратқаннан берілген шындық жаратқаннан берілген шындық өз тәніңде өз өміріңде сүру ол міндет деп қорытындылағым келіп отыр бүгін өзімнің осы эфир бойынша түйген ойым сізге көп көп рахмет осылай уақытыңызды бөліп тікелей эфирге шығып ойыңызбен біліміңізбен бөліскеніңізге көп көп рахмет айтамын иә саған да рахмет осындай медицинаның саласынан осындай жан мәселесіне жан мен тәннің арақатынасына медициналық тұрғыдан қызығушылық менің ойымша өте керемет бір құбылыс бұндай осындай дүниелер көбейе берсін деген тілекпен аяқтап жатырмын келесі кездескенше бізбен бірге болғандарыңыз үшін де сіздерге де көп рахмет барлықтарыңызға рахмет көп көп сау болыңыздар сау болыңыздар сау болыңыздар.